21 тамыз күні Нұротан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы өтеді. Кеше саяси ұйымның төрағасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев тиісті қаулыға қол қойды. Жиынға үкімет мүшелері, партияның мәжілістегі фракциясы және өңірлердің басшылары қатысады деп хабарлады партияның баспасөз қызметі. Ал дүйсенбі күні елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанмен телефон арқылы сөйлескен. Көшбасшылар әуелі бір-бірін Құрбан айт мерекесімен құттықтады, одан кейін бауырлас елдердің байланысы төңірегінде пікір алысты. Әңгімеге Түркия тарапы бастамашы болды. Ақмола өңіріндегі экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және ұлттық саябақтың табиғи ресурстарын қорғау бұл мәселеге елбасы назар аударды. Апта басында облыс әкімі Ермек Маржықбаевты қабылдап, аймақтың даму барысымен және әлеуметтік бастамаларды жүзеге асыру жайымен танысты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жастарды жұмыспен қамту тақырыбына тоқталды. Сондай-ақ әлеуметтік және спорт инфрақұрылымын дамыту, тұрғындардың табысын арттыру мен тұрмысын нашар азаматтарға көмек көрсету бағытында атқарылып жатқан шараларға баса мән берді. Ақмола облысындағы, нақтырақ айтқанда, Щучинск-Бурабай курорттық аймағындағы табиғи ресурстарды қорғау жайын президенттен назар қалды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ағаштарды кесу дерегі жөнінде Твиттерде жазба жариялады. Ұлттық байлықты жоюға қатысты өрескел әрекетке су құбыры жолының құрылысы сылтау болып отыр. Үкімет және әкімдік шұғыл шаралар қабылдауы тиіс деді. Бұл енді рухани экологияның салдары. Ол жайында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында айтқан. Біз жаңғыру жолында бабалардан мирас болып қанымызға сіңген, бүгінде тамырымызда бүлкілдеп жатқан ізгі қасиеттерді қайта түлетуіміз керек деген. Ал біздің бабаларымыз туған жердің табиғатын көздің қарашығындай сақтап, оның байлығын үнемді әрі орынды жұмсайтын экологиялық өмір салтын ұстанды емес пе? Сол даралықты қайта оятудың қажеттілігін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев кешегі тамыз конференциясында тапсырды. Отандық білім саласы туған жеріңе, қоршаған ортаға, өз тарихыңа құрметпен қарауға тәрбиелеп, ұлттық құндылықтарды дәріптеуі тиіс. Кең ауқымда өтіп жатқан «Бірге таза Қазақстан» экологиялық акциясын дәл осындай бағыттары өте қажетті, дұрыс бастама деп санаймын. Мұндай шараларға әр қашан қолдау көрсете береміз. Нашим детям необходимо прививать экологичное сознание, всячески культивировать культуру бытовой чистоты, гигиены, учить пониманию исключительной важности защиты природы. Білім мен ғылымды дамыту үшін тың әрі теге өрінді серпін қажет. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке алдағы 4 жылда мұғалімдердің еңбекақысын 2 есеге арттыруды тапсырды. Сондай-ақ өкілеттіліктерін асыра пайдаланатын аймақ әкімшіліктерінде сын қалды. Ұстаздарды мамандығына қатысы жоқ іс-шараларға тартуды тоқтату керек деді. Бұл мәселе бойынша да шұғыл шешім қабылдауды жүктеді. Жаңа өзгерістер жария етілген жиыннан Азамат Алдоңғаров сөз саптайды. Ұстаздардың жалақысы 2 есеге өседі. Бұл көптен бері айтылып келе жатқан көп күткен жаңалық. Сынып жетекшілігімен магистрлік білім үшін 2 есе ақы төленіп, демалыс 56 күнге дейін ұзарады. Мұғалімнің мәртебесін көтеру туралы заң жобасының тармақтарын ұстаздар алдында президент сүйіншіледі. Несмотря на декларируемое сегодня повышение зарплат учителей, многие доплаты исчисляются от базового должностного оклада. Ұстаздардың жалақылары көтерілді деп декларация тапсырылғанымен қосымша төлемдер базалық жалақыдан есептеледі. Сондықтан 500 мың ұстаз табыстың артқан нақты сезін алмай отыр. Оны ашық айту керек. Еліміздегі ең төмен табыс педагогтерде. Орташа жалақының небәрі 65%-ін құрайды. Мұндай іс жарамайды. Білікті мамандарды білім беру саласына тарту үшін үкіметке ұстаздардың табысын 4 жылда 2 есеге арттыруды тапсырамын. Биылғы конференция ұстаздар мен билік арасында ашық диалогтың орнауымен де ерекше. Мамандар өздеріне қатысты түйткілді мәселелерді президент алдында ашық айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев проблемаларды жақсы біледі, түсінеді. Сондықтан үлкен реформаларды қолға алуға пәрмен берді. Білімі терең, ойы озық, ұрпақты тәрбиелейтін мұғалімдер қауымына зор жауапкершілік жүктеледі. Сіздердің бүгінгі шәкірттеріңіз Қазақстанның жарқын болашағы. Сапалы білім, жетістікке жетудің жолы, әрі экономиканы дамытудың басты құралы. 7 түрлі ілім білетін ұрпақ тәрбиелеу
бүгінгі күннің негізгі міндеті. Жаңа идеялармен Қазақстанның білім саласын көтерілуіне үлкен ықпал, бұл локомотив бір конференция деп түсінеміз. Білім саласындағы қазіргі тенденциядағы жаңа трендтер, жаңа методикаларды осы жерде де талқылау. Ұлт тәрбиесінің іргетасы мықты болмақ керек. Президент өзгерістерді мектепке дейінгі мекемелерден бастауды тапсырды. Бірінші кезекте жүйесіздік жойылып, балабақшадағы жүгенсіздік тыйылуы тиіс. Воспитатели не всегда руководствуются требованиями государственного общеобязательного. Балабақша тәрбиешілерінің барлығы бірдей жалпыға ортақ мемлекеттік стандарттарды ұстанбайды. Ақпарат беттерінен балаларды ұрып соққан, қалай болса солай ұстаған небір сорақылықтарды көріп жүрміз. Үкіметке мектепке дейінгі білімнің сапасын арттыру үшін барлық қажетті шараларды қабылдауды тапсырамын. Бұл жұмысқа басымдық берілуі тиіс. Считайте, что это приоритетная задача. Ендігі жерде экономиканың драйвері сауда емес, адам ақылы болады. Оқыту ойын формасында жаңа технологияларды қолданып берілуі тиіс. Көптен қалмау үшін әлем елдері тәрізді 6 жастан сауат ашып, 12 жылдыққа біртіндеп кірісу керек. Бұл істе ұстаздарға зор міндет артылады. Білім беру жүйесінің сапасына теріс ықпал ететін тағы бір кедергі. Ұсынылатын реформаларда педагогтардың нақты қажеттіліктерінің есепке алынбайтыны. Бүгінде мұғалімдерді кәсіби тұрғыдан дамыту, білім және ғылым министрлігінің салалық құрылымдары өткізетін курстармен және семинарлармен шектеледі. Ұстаздардың біліктілігін тексеретін бюрократиялық аттестацияны тоқтату керек. Бұл мұғалімнің мәртебесін түсіріп, мамандықтан бездіргеннен басқа нәтиже бермейді, деді президент. Қызметіне қатысы жоқ жұмыстармен артық есептен босатылып, еңбекте еркіндік берілуі тиіс ұстазға. Не прекращается порочная практика, когда местные акиматы зачастую злоупотребляют. Әкімдіктердің қызметін асыра пайдалануы тыйылмай отыр. Ұстаздарды түрлі әкімшілік іс-шараларға салып, негізгі жұмысынан қалдырады. Үкіметке бұл проблеманы шешу үшін шұғыл түрде шара қолдануды тапсырамын. Мемлекет басшысы маман дайындаудағы кемшіліктерге қатысты «баяу бомба» деген тіркесті қолданады. Яғни, тегін грант қуып, нарықта сұранысы аз мамандар қаптап жатыр. Бұл тенденция тоқтамаса, жақын болашақта елді кадрлық дағдарысқа түсіруі мүмкін. Біз қазір үлкен жоба бастап жатырмыз. Жаңа мамандықтар атласы, яғни еңбек нарығы қалай өзгеруде, қандай мамандықтар өлуде, қандай жаңа мамандықтар пайда болуда, қандай мамандықтар өзгеруде. Осы сұрақтарды негізгі біз айқындап, дайындықты соған сәйкес жасауымыз керек. Бізде өкінішке орай білім беру жүйесі қазір нақты экономиканың еңбек нарығының сұранысымен қатты ұштастырылмаған, сонда үйлеспеушілік бар. Келер жылға дейін 9 сала бойынша жоғалу қаупі бар, 100-ден астам мамандық анықталып, кәсіби стандарттар өзгереді не мүлдем жойылады. Сарапшылар бір мемлекеттік органның оқу бағдарламасын әзірлеп, кейін сапасын да өзі тексеруі тиімділікті төмендетеді деген пікірде. Жалпы білім беру саласы елімізде ең көп реформаны бастан кешірген сала, сондықтан әр қадамды байыппен, баппен жасау керек, деді президент. Әсіресе үш тілде бала оқыту білім ордасының мүмкіндігіне сәйкес жүргізілуі тиіс. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, қазақ тілі үш тілдің біреуі болып қалмайды. Үш тілдің біріншісі, негізгісі, бастысы, маңыздысы бола береді, деп өте өнегелі ой айтты. Сондықтан ағылшын тілін оқытуды екінші, үшінші сыныптан немесе ата-аналардың қалауына қарай 5-ші сыныптан бастау орынды әрі тиімді болады, деп санаймын. Президент ұзын саны 8 бағыттан тұратын нақты шараларды жіпке тізді. Олар 2025 жылға дейінгі мемлекеттік білім беру бағдарламасына негіз болуы тиіс. Жаңағы баяндаманың ішінде ерекше орын алған ол мына сапа мәселесі болды. Содан кейін қалай болғанда да жастарға білім бере отырып тәрбие жұмысын ұмытпау керек. Ең бастысы ата-аналар, ұстаздар бірігіп дайындауымыз керек балаларды. Осы мәселелерге бір ерекше көңіл бөлінді. Үлкен өзгерістер қарсаңында президенттің ұстаздарға өз қолымен мемлекеттік наградалар тапсыруы да бұл істің қаншалықты маңызды екеніне меңзейді.
2019-дың тамыз конференциясын Қазақстандық білім беру саласының түбегейлі өзгерістерге бет бұрған күні деп есептеуге болады. Бұл күн мемлекет басшысының бала оқыту тәсілін ғана өзгертіп қоймай, ұстаз деген ұлағатты жандарға ұлт тәрбиелеушісі деген биік мәртебесін қайтарып берген күн боп есте қалды. Азамат Алдоңғаров, Азамат Саметов, президент Телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.